Түркістан адалдық алаңы облысымызда жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жоба. Мақсаты қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру және мемлекеттік билік институттарына деген азаматтардың сенімін нығайту. Аталған жобаның марафон эстафетасы Ордабасы ауданында өтті. Сәкең отырсын деген орынға менің арқамда топета қалдыңыз басеке. Өз заңын құрметтеп қастерлейтін еліне шын берілген адал ұрпақ мәңгілік елдің кепілі. Осы орайда жастарды рухани адамгершілік және азаматтық патриоттық тәрбиелеу бағытында облыс жастары арасында адал жолды таңдаймыз марафон эстафетасы бастау алған болатын. Жастар марафон эстафетасының мақсаты адамгершілік және ұлттық құндылықтар негізінде өскелең ұрпақтың бойына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, дейді мамандар. Осы жастар жылы қарсаңында агенттіктің Түркістан облысы бойынша департаментінің бастамасымен адал жолды таңдаймыз эстафетасы өз бастауын тапқан болатын. Негізгі мақсаты өскелең ұрпақтың бойында отан сүйгіштікке, адалдыққа, ұлттық құндылықтарды насихаттау болып табылады. Жалпы осы эстафета аясында әрбір аудан 2 апта көлемінде әртүрлі форматтағы жастардың басын қосып түрлі іс-шаралар өткізеді. Жаңа жобаның жүзеге асуына департамент пен өңір билігі тең дәрежеде атсалыспақ. Ол үшін қос тараптан мамандар іріктеліп, арнайы жұмыс тобы құрылады. Сөйтіп олар әр салаға белгілі мерзім көлемінде зерделу жұмыстарын жүргізеді. Ең әуелі сыбайластық тәуекелдері жоғары салалар сүзгіден өтпек. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ауданда үнемі жүріп келеді. Бұл екі аптадағы болып жатқан іс-шара ғана емес, үнемі ауданда осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөнінде түрлі жаңағыдай кездесулер, әртүрлі тақырыпта іс-шаралар өтіп жатыр. Екі апта бойы мынау спорт саласында, білім саласында, мәдениет саласында, кітапханаларда халықпен кездесіп, осы жастар жылында мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбында өткен марафонымыз барлық мекемелерде атап өтілді. Бірінші басшылардың жауапкершілігін жіті бақылау керек. Өйткені кейбір жерлерде жұмсақ орынға жайғасқан бәзбір басшылар қарапайым жұрттың жайын жатсына қарайды. Бұл туралы жоба жайын талқылаған жиында департамент басшысының орынбасарының өзі сөз етті. Сонымен қатар адалдық алаңын іске асыратын топқа басшылардың мәдениеті мен жұмысына жақсылап мән беру керектігін ескертті. Бұл эстафета аясында тек қана жастар арасында осына отан сүйгіштік, адалдық бағытындағы жұмыстар жүргізу. Алайда департаменттің өзге де бағыттары бар. Бөлім басшылардан бастап аудан әкімдерінің әдепсіз іс-әрекеттері, дөрекілік мінездері департамент жанынан құрылған әдеп кеңесіне қаралады. Егер ол жерде дәлелін табатын болса, олар тиісті әкімшілік тәртіптік жауапкершіліктерге тартылатын болады. Ордабасы ауданы бұл марафон эстафетаны Отырар ауданынан қабылдап алып, кезекті Сайрам ауданына өткізді. Қолға алынып жатқан бұл бағдарлама жақсы нәтижесін беріп жатса, алдағы уақытта өз жалғасын таба бермек. Өмірхан Жолдасбеков, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.